Маусым айының 3-ші жексенбісі әкелер күні. Биыл бұл мереке елімізде алғаш рет тойланады. Қазір жанұяда әкенің рөлі төмендеп кетті деген пікір көп айтылады. Бұл қаншалықты рас? Жалпы қазақ отбасында отағасының орны қандай болған? Қазір ше? Аружан Задабек тақырыпты тарқатады. Қазақ әке асқартау, ана баурайындағы бұлақ, бала жағасындағы құрақ деген бір ауыз сөзге бүкіл тәрбиенің бастауын сыйғыза білген. Асқартауының тәрбиесін көріп, асыл қасиеттерін бойына сіңіріп өскен ұрпақ жаман болмайды деп сенген. Балада анасының әкеңнен сұран деген сөзінен сескеніп, тік қарап сөйлеуге жасқанатын. Ал қазір ше? Бұның бар тәрбиеге байланысты деп ойлаймын. Үйде қандай тәрбие алса, сондай ғана әке мұның әкенің қадірін біледі. Шындайдан күнде хабарласпаймын, бірақ барынша құрметтеймін әкемді. Енді қазір студентпін ғой. Ол кісілер басқа жақта, мен басқа жақтамын. Барынша олардың разылығын алып отырсам. Әкеден біз алған тәрбиені біз өзіміздің балаларға бере алмай жатырмыз. Біз қазір балаларымызға уақыт жоқ. Нақты айтқанда бізде балаларға уақыт жоқ. Әкеміздің жетістігіне жету үшін қайда? Бір әкенің тәрбиесін 100 мектеп бере алмайды дейді. Бала болғанда білесің дейді әкенің қадірін. Әкенің қадірін бала болғанда біліп отыр қайта. Асқартаудың үйдегі рөлі қандай? Әуелі осы сұраққа жауап іздейік. Өйткені қазір отағасы деген атқа лайық ер азаматтар азайған. Отбасындағы әкенің рөлі төмендеген дейді жұрт. Бірақ бұл пікірмен келіспейтіндер де көп. Олар мұндай ойдың қалыптасуына соңғы кездері ер азаматтарға қатысты жағымсыз ақпараттардың көп тарауы себеп дейді. Ал бұл әке статусының төмендеуіне әсер етпеуі тиіс. 12 жасқа дейін балада психика қалыптасады. Одан кейін міндетті түрде мен басқа ер адамдардан қолдау алуым керек деген психикалық бұзылыс пайда болуы мүмкін. Және де болашақтағы адамдарға сенбеушілік, одан кейін өзіне деген сенімсіздік, дәл осындай бір психикалық құбылыстар пайда болуы мүмкін. Ажырасудың көбейгені рас. Қоғам белсендісі мұндай жағдай бала мен әке арасындағы ыстық қарым-қатынасты бұзбауы керек деп санайды. Өйткені асқартау кім-кімге болса да жақын, жүрекке жамау болатын ардақты тұлға. Оның бала үшін орны әр қашан биік, әрі жоғары. Қазақстан республикасында ажырасулардың саны көбейіп кетті. Атамыз қазақ кезінде бұндай жағдайлар орын алған кезінде ол баланы сол жаңа әулеттің үлкендеріне болмаса өз, сол жаңа деген нағашы жақтарында бір үлкен азаматтарға сол солардың тәрбиелеуіне берген. Әкенің орны қашанда бөлек. Қызым қылықты болсын деп 40 үйден тиятын да, ұлды ұлы мақсаттарға жетелеп жол көрсететін де әке. 100 мектеп бере алмайтын тәрбиені бойға сіңдіріп, таудан биік талапты болуды үйрететін асқар таудың жөні дара екені даусыз. Аружан Задабек, Ернұр Қалелов, Астана Таймс.